Достар, кеше мемлекет басшысының жолдауын өздеріңіз естідіңіздер. Қазіргі таңда ішкі туризмді дамытуға үлкен бір жаңалықтар болайын деп отыр. Оның бірі, мысалы, біздің Шығыс Қазақстандағы Зайсан мен Катонқарағайға арнайы әуежай порттарын ашу. Өздеріңіз естідіңіз, қазір мысалы Өскеменнен Зайсанға баруға 600 километрдей жүру керек. Ал енді ол жолды жөн дейтін болса, одан кейін аэропорт ашылатын болса, біздің әдемі табиғатымызды, Зайсан көлі, Катонқарағайдың керемет тауларын көруге қандай үлкен мүмкіндіктер ашылады? Астана мен Зайсан арасында, Зайсан мен Алматы арасында самолет ұшады дегенді естіп, қатты қуанып жатырмын. Ко мне приехал друг Сергей Иванович Пономарев, вместе с ним служили. Всем привет. Вот. Мы рады, что у нас будет строиться новый аэропорт. Будут большие рейсы. Туризм будет развиваться. В общем, молодцы. Свой Казахстан мы должны показать. Тем более наш район, нашу родину. Здесь, где мы родились и выросли. Без автобуспен тәулікке жуық уақыт ұзақ жол жүретінбіз. Енді әуежай салынған соң әуе көлігі арқылы осы алыс жолды 1-2 сағаттың айналасында бағындыратын боламыз. Әуежай салынатын болса, ауданымыздағы экономикалық әлеуметтік жағдайдың жақсаратыны, инфрақұрылымның болатыны, халыққа жұмыс болатыны. Ең бастысы, біздің әсем табиғатымыз Сауыр Сайқанның келбетін туристік дамытуды бағытқалады деп ойлаймын. Біздің бұл Марқакөл жанымыздағы Тарбағатай ауданына өте тиімді халыққа. Мен Тол ауылының тұрғынымын. Ауылымызда порт салынғалы жатыр. Темір жол келеді деп жатыр Тамбовтан бері. Және де Сәтбай ауылында әуежай салынады. Оның бәрі біздің ауылымызға өте үлкен көмек.